Баршаңызға сәлем достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Сіздермен бірге болатын Жанар Өрікбайқызы. Бүгін сіздерге сәбіз бен алмадан дайындалатын өте пайдалы шырынның рецептімен бөлісетін боламын. Видеоның соңына дейін қарап, менімен бірге болыңыздар. Ең алдымен 1 килограмм сәбізді жіңішке етіп турап аламыз. Тез пісу үшін осындай жіңішке қылып тураған жақсы. Туралған сәбіздерді осындай қазанымызға саламыз, және 2 алмамызды тазалап, оны да турап қазанға салатын боламыз. Достар, менің арнамда осымен қоса асқабақтан дайындалатын, қызанақтан дайындалатын шырындардың рецептісі бар. Өте пайдалы шырындар. Менің арнам каналыма кіріп көріңіздер. Менің каналымнан тіркелмеген болсаңыздар, арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. Қазанды отқа қоямыз да су құямыз. Яғни су құйып отқа қоямыз. Суды алма мен сәбізден асырып құйсаңыздар болады. Араластырып дәміне қарай қант қосамыз. Мен әзірге 200 грамм қант қостым. Сіздер де солай бастаңыздар. Одан кейін қанты аз десеңіздер, тағы да қант қоса берулеріңізге болады. Қайнағаннан кейін дәмін көресіздер. Қақпағын жауып қайнағанын күтеміз. Қайнағаннан кейін 30-40 минуттай қайнатамыз. Піскенше дейін 30-40 минуттай қайнатқан дұрыс. Сәбізі жұмсарғанша дейін қайнатамыз. Сәбіз алмамыз піскеннен кейін осындай блендердің көмегімен жақсылап езіп аламыз. Сәбіздің құрамында ең басты компонент каротиноид болып табылады. Сәбізге ерекше түс және ерекше дәм беретін дәл осы каротиноид. Ал осы А витаминінің қайнар көзі, сондықтан осы сәбізді құрамында өте көп мөлшерде А витамині болады. Достар, адамның көзіне және терісіне ең керекті витамин ол А витамині болып табылады. А витамині мол болған кезде көздің көруі жақсарады. Сондықтан сәбіз үнемі пайдаланып тамаққа қосып тұрған жақсы. Ал осындай сәбізден дайындалатын шырын көздің көруін жақсартады, адам терісіне өте жақсы әсерін береді. Керегіңізге қарай шырын қою болып жатса, ыстық су құюға болады, яғни сұйықтығын өзіңіз қолмен жасап аласыз. Дәміне қарай да аз болып жатса қантын қосасыз. Мен 1 шай қасық лимон қышқылын қостым. Шырынның сұйық болғанын қаласаңыздар, суды көбірек қосуға болады. Достар, осындай сәбіз бен алмадан дайындалатын шырыннан ішіп жүргендеріңіз дұрыс. Сәбіздің бұдан да басқа пайдасы көп. Біздің ағзамыздың иммундық жүйемізге, көзімізге, тістеріңізге бәріне пайдалы. Ал алманың ағзадағы темір жетіспеушілігін толықтыратын бәріңізге мәлім. Видеоның соңына дейін қарағандарыңыз үшін рахмет. Осындай шырын жасап қойсаңыздар болады, немесе күнделікті 1 сәбіз, 1 алма және 1 стакан су қосып, блендерден өткізіп, осындай смузи жасап күнделікті 1 мезгіл ішіп тұрсаңыздар болады. Және 1 шай қасық бал қосып, араластырып, осындай балғын күйінде ішу керек. Тұрып қалған смузидің емдік қасиеті жоғалады. Сондықтан күнделікті 1 мезгіл, 1 сәбіз, 1 алма және 1 стакан су, және 1 шай қасық табиғи бал қосып, смузи жасап ішулеріңізге болады. Егер де видео ұнаса, лайк басып, каналыма тіркеліп, комментарий қалдыруларыңызды сұраймын. Назарларыңызға рахмет. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.